Вай, барекелден, тамаша орында, тамаша ән. Хош келдіңіз. Я, қымбатты көрермен, Таңшолпанның кезекті мейманы да біздің студиямызда. Гүлеке, хош келдіңіз. Келіңіз өзіңізді таныстырайық. Енді бәрі ел жұртқа жаңалығыңызды айтайық. Қайырлы таң, хош келдіңіз. Түрлетіңіз, қымбатты көрермен. Бүгін Таңшолпан төрінде Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші Гүлмира Сарина. Қайырлы таң, есенсіз бе? Сәл жоғарырақ өтсеңіз болады. Ал, көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы, тамаша. Бүгін таңмен таласа, студиямызға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Я, Гүлмира ханым, енді... Я, кешіріңіз. Астана мен Алматыда жеке шығармашылық концерт кеш өткізбегелі біраз болды, я? Осы екі мегаполис халқын қашан қуантасыз? Енді сол негізі осы бір-екі бір аптаның аясында шешілді. Алматыда күзде концерт бермекшімін. Құда қаласа, енді Астанада да соның аясында концерт бергім келіп отыр. Жалпы қазіргі Еркеғали Рахмадиев атындағы Астана мемлекеттік филармониясында жеке әнші болып жұмыс жасаймын ғой. Сол жерден ұсыныстар түсіп жатыр, 2 жыл бұрын айтылған. Осы күзде концерт беремде ол кісілерді қуантқым келіп отыр. Астана жұртын өзімде сағындым, жалпы концертті өзі арасына 10 жыл салып береді екен мен бұл үлкен қалаларға, өзіңіз айтқандай, Алматы мен Астанаға. Енді Алматыға жеке концертім өткен жоқ Алматыда. Арманым Алматыға концерт беру, сол Алматы жаңағы әкімшілігінің қолдауымен концертім өтейін деген сондай бір. Алдағы уақытта. Өйткені біз бәріміз білеміз, сағыныш концерті бар. Абайдың арнайы 175 жылдығына да арналған концерттері бар. Жалпы облыстарды аралап жүрмін, басқа өңірлерге барып, жеке-жеке концерт, жеке шығармашылық концерттерімді жүргіземін. Енді тағы да бір үлкен есеп беріп алсам, жаңа бағдарлама мен жаңа әндермен халықты қуантқым келеді. Жаңа әндер қолыңыз. Өзіңіздің сазгерлік біз қырыңызды да білеміз. Енді жаңа әндерді өзіңіз мүмкін жазып шығарып жатқанда шығарсыз. Иә, мен енді әндерім бар. Халыққа тарап кеткен, өздеріңіз мүмкін естіте жүрген шығарсыздар. Төлеген Айбергеновтің сөзіне жазылған сағыныш әні бар. Елге, туған жерге арнаған көптеген әндерім бар. Қалқаман бауырымның сөзіне жазылған ақын Жұлдызай Ысқақтың. Кейіннен Төлеген Жанғалиев деген ағамыз бар, елде сол қарауылда отыр Абайда. Сол ағамыздың өтініші бойынша бір Доғал би деген бабамыз өткен тарихта. Абай атамызға жаңа бата берген, Құнанбай атамызға тума туыс, былайша айтқанда елдің жанашыры болған, халықтың жанашыры болған Доғал би атамызға былайша айтқанда ұсыныс түсті, ән жазылды. Осы келесі айдың басында үлкен ас беріледі, сол тағы елге бармақшымын. Таяуда ғана жазушылар одағының бірінші орынбасары Жақып Бауыржан деген ағамыздың 60 жылдық мерейтойы Семейде. Соған да барып қайттым, оқысының де Әсем қоңыр деген өлеңіне жаңа ән шықты, оны орындап келдім. Жалпы енді шығармашылық жаңалықтар әлі де көп, оны алда уақыт сіздерге еншілеп жатар, өздеріңізге куәгер боларсыздар. Тамаша. Гүлмира ханым, енді біз білеміз, отбасыда 10 бала сіздер, сіз қыздардың кенжесі болсаңыз, ел білетін, халық батасын берген Қалқаман Сарин, ұлдардың кенжесі, ол кісі ақын, енді өзіңізде ән жазам дедіңіз. Қазір репертуарыңызда қанша ән бар? Және де Қалқаманмен ақылдасасыз ба? Ол кісінің әндерін көп әнші шырқайды. Енді жалпы біз үйде шығармашылыққа жақын біздің үйдің балалар десем болады, енді ағаларым, бауырларым. Ұстазым, өзімнің өнердегі ұстазым, туған ағам Ербол Сарин, қазіргі Қазақ ұлттық өнер университетінің сол дәстүрлі ән кафедрасының меңгерушісі. Ол кісімен ақылдасып отырамыз үйде, алдыңғы буын ағамыз болғаннан кейін. Әрине Қалқаманмен ақын болғаннан кейін ерекше ақынды ақылдасам, оның үстіне жаныма жақын. Енді неше ән бар дейтіндей, бір 50 шақты ән бар шығар. Оның көбі әлі... Ән бар дейтіндей емес, кәдімде үлкен қоржыңыз? Иә, өзімді енді-енді бір композитор сазгер ретінде мойындап келе жатырмын, себебі алдында халық әндерін айтқаннан кейін, халық композиторларының әндерін айтқасын,
бір солардың аясындағы ән бе деп ойлап қалып жүргем. Кейіннен әндерін байқауға қатысып, жүлделі орындар алғаннан кейін оның үстіне алдыңғы буын ағаларымыз, апайларымыз бата беріп, халық бата бергеннен кейін мен өзімді өзім халыққа керек екендігімді, талант екендігімді, кешегі дәстүрдің үзімен ән шығарып, халқына 3-5 мұра қалдырып кеткен бір тұлғалардың бір тұяғындай болып өзімді сезініп, қазіргі күнде шығармашылыққа зейін қоюдамын. Енді алғашқы 14-ші жылы, 13-ші жылы өткен концертінде айтылған 14-те өтті Қазақстан концерт залында. Ол жерде біраз жаңа әндер айтылды. Енді уақыт көрсетеді әлі де. Қазір бәрінде таразылайтын жалпы тарихтың алдында сен жауапты боп тұлға ретінде қалыптасуыңа бірден бір себептер болатын, бірден бір ықпал келтіретін ол халық қой. Сондықтан да мен ол әннің бәрін халықтың көңілінен шығып жатқан жағдайда, бәрі де халыққа жетіп, өзінің ықыласын, еншісін алып жатқан жағдайда ғана мен осынша ән шығардым, осынша деп мақтана алатын шығармын. Гүлмира ханым, байқау деп қалдыңыз ғой. Байқауға мүмкін сіз ұстазсыз, сіздің шәкірттеріңіз қатысып жатқан шығар. Жоқ, мен сазгер ретінде қатыстым. Сазгер ретінде? Иә, қатыстық енді осыдан 10 жылдай, 15 жылдай бұрын. Сол кездерде айтып отырмын ғой, сол жағынан да баға алғаннан кейін, әндерім жүлделі орынды алғаннан кейін барып, мен өзімді композитор ретінде сезіне бастадым. Гүлмира ханым, енді киелі домбырамен келген екенсіз, бір қолқа салып ән терме сұрасақ, иә? Өзіңізді. Енді терме дейтіндей, жалпы мен қазір мына ұстаздық жаңа айтып кеттім ғой, тәлім беріп жатырмыз. Шәкірт тәрбиелеудеміз, оның қаншалықты шәкірттер бізден тәлім тәрбие алып жатыр, қаншалықты біздер үйретіп жатырмыз дегендей, оны тағы да уақыт еншілер. Қазір осы ғылым жағына да зейін беріп жатырмын. Мына Майра Уәлиқызының көптеген әндері негізі әлі шықпады. Қазір айтып жүргені бір 3-4 әні ғана айтылып жүр. Жалпы Майра Уәлиқызының 10-15 шақты әні бар екен. Оны зерттеуші, музыка зерттеушісі Ерзакович таспаға, нотаға түсіріп алып қалған. Сол кісінің кітабынан біраз әндерін шығардым. Соның біреуін айтып берейін. «Даланың өлеңі» деген сөзін де әнінде жазған. Жалпы бұл кітапта бір-бір шумағы ғана берілген бұл әндердің. Енді арғарай сол ақындармен ақылдаса келе, екінші шумақты өңдесек пе деп отырмыз. Бірінші шумақтың аясында соның ізімен өтініш жасап ақындарға екінші шумағын қолға алуымыз керек. Себебі ол бір шумақпен ән айтылып қоймайды ғой. Осындай жаңа-жаңа әндері бар, енді оның бәрін уақыт дегенде дұрыстап концерттің аясында тұсауын кесем деп ойлаймын. Иә, түсінікті. Гүлмира ханым, енді сіздің қызыңыз Назерке де біздің білуімізше өнерге жақын, домбыраны ешкімнің нұсқауынсыз өзі меңгеріп алған, иә? Иә, иә. Жалпы енді Назерке қызым менің өнерге жақын, бірақ өнерге бармады. Кеше ғана диплом алды. Евразия ұлттық өнер университетінің екі шет тіл филология факультетін бітірді. Жалпы әнді жақсы айтады.
енді өзінің ары қарай өзінің еншісінде мен де ерік беріп отырмын. Егер өнерді қолға алам десең, өзің я батамды бердім қызым, өйткені өнерге жақын баланы тежеуге болмайды екен, мен өзім байқаймын одан. Енді әнді айтқанда әдемі айтады. Сондықтан да оны танып біліп айтып жатқандарыңызға рахмет. Жалпы Гүлмира ханым қандай ана екен? Тәрбие беруде қандай қағиданы ұстанасыз? Мен енді тәрбие беруде жалпы тазалықты, ең бірінші адалдықты баладан талап етемін. Сосын еңбекқорлықты. Енді сол көп іздену, білім. Енді бұл иә бала тәрбиесі деген әрдайым өзекті тақырып болып қала береді ғой. Енді өзіміз ана болғаннан кейін, көп балалы отбасыдан шыққаннан кейін біз сізден сұрау, ол біздің міндетіміз болып саналады. Енді біздің көрермендерге өзіңіздің бір сәлемдемеңізді жолдап, айтар тілегіңізді концерттеріңізге шақырып қойсаңыз болады. Ал енді құрметті өнер сүйер қауым, егер менің бойымдағы өнерімді бір бағалап, құрметтеп, танып тұрғандай болсаңыздар, қазақтың өнері екен деп, менің болашақта өтейін деп отырған концертіме сіздерді көрермен ретінде шақырамын. Сіздерді көргім келеді сол кеште, сіздермен жүздескім келеді. Сіздерге деген бойымдағы қазақтың бар өнерін тарту етуге дайынмын. Көптен көп рахмет, Гүлмира ханым. Өзіңізге қашан да шығармашылықтың шыңында болыңыз, аман болыңыз дейміз. Рахмет. Сіздерге де табыс тілеймін. Рахмет сізге көп-көп. Гүлеке? Рахмет, Гүлмира ханым. Шығармашылықтағы соңғы жаңалықтарыңызбен бөлістіңіз. Тек қана үлкен шабыт тілейміз сізге. Жаңа әндеріңізбен халқыңызды қуантып жүре беріңіз. Қымбатты көрермендер, бүгінгі берекелі бейсенбідегі таңшолпан өзімізді аяқтайды.